Бүгін таңертен Алматы халықаралық әуежайында ұшақ жеңіл автокөлікпен соқтығысып қалды. Көлік әуежайдың ұшу-қону жолағында тұрған. Әлеуметтік желіде тараған бейне түсірілімде автокөлік ұшақтың қанатының астында қалғаны анық байқалады. Қазір осы оқиғаға байланысты көліктегі полиция департаменті қылмыстық кодекстің 344-ші бабы бірінші бөлімі бойынша сотқа дейінгі тергеудің басталғанын хабарлады. Яғни іс жол қозғалысы қауіпсіздігі ережелерімен әуе көлігіне кедергі келтірген үшін қаралады. Оқиғаның толық мән-жайы тергеу барысында анықталады. Борттық нөмірі AP-CG-014 Bombardier CRG-200 ұшағы отандық әуе компанияларының біріне тиесілі. Оқиға әуежайда болған, бұл бейнекөріс әлеуметтік желілерде таралғаны алдағы уақытта алдында айтқан едік.